Түркияда жер сілкінісі салдарынан қаза тапқандардың саны 38-ге жетті. Бұл туралы елдің төтенше жағдай және табиғи апат бойынша басқармасы мәлімдеді. Бұған дейін 35 адамның қаза тауып, 1600 тұрғынның зардап шеккені айтылған еді. Айтпай келген апаттан соң 100-ден астам адам ауруханаға түскен. Еске сала кетейік, Түркияның шығысындағы Эль-Язык елді мекенінде 6.8 балдық жер сілкінісі болған еді. Жерасты дүмпулері Израиль, Ирак, Сирия елдерінде де сезілген.